Таяуда тәуелсіздік толғауы деп аталатын республикалық байқау мәресіне жетеді. Естеріңізге салсақ, бұл байқау отандық озық музыкалық, драмалық шығармаларды анықтау және талантты авторларға қолдау көрсету мақсатында 2009 жылдан бері өткізіліп келеді. Композиторлар мен драматургтардың тартысты додасы биыл жастарға арналған үздік музыкалық драмалық шығарма, қуыршақ театрларына арналған озық драмалық туынды және қазақ халық аспаптарына арналған шағын шығарма номинациялары бойынша өтті. Өнер мен мәдениет майталмандарынан құралған қазылар алқасы шығармалардың көркемдік деңгейі, жанрлық ерекшеліктері мен автордың шығармашылық даралығын саралап, үздік жеңімпаздарды анықтады. Марапаттау рәсімі 9-желтоқсанның 5-і күні Астанадағы Күләш Байсейітова атындағы ұлттық опера және балет театрында өтеді. Мына шығармалар көп түс деп айта алмаймын, бірақ сапалы және сондай бір ұлттық нақышы айқын ашық шығармалар түсті. Соның қорытындысы шығарылды. Мен енді оны айтпайым, неге десеңіз, 5-ші желтоқсан күні үлкен бір жеңімпаздардың концерті болады, сонда хабарланады. Мен мынау көрермендерді сол концертке шақырамын.